Бірлік болмай, тірлік болмас. Адамдар ауыз біршілік жаға бір жақ адам бас, бір жеңінен қол шығарса, ол сол кезде ғана елдің керегесі кең, шаңыра шайқалмай берік тұрады деп ойлаймын. Және де ол адамдар шашырап жан жаққа жаңа бөлініп кетсе, ол елдің жаңа ынтымақ бірлігі қалмайды деп түсінемін. Әр ұжымдасы бірігіп істелген істің іске Алла тағалам өзі нұрын жаудырады әр қашанда. Яғни бір қоғамда жұмыс істеген екен, ауыз біршілік болмаса, ол қоғам еш уақытта алға жылжымайды. Тек кері кете бермесе, яғни бір адамды басшылыққа алып, соның айтқанын орындасақ, яғни бәріміз бір ауыздан шешімге келетін болсақ, ол еш уақытта жамандыққа келмейді. Жеке болып айтады ғой, бөлінгенді бөрі жейді деп, сол сияқты бөлініп қажет жоқ. Үнемі ауыз біршілікпен, ұйымшылдықпен жасаған нәрсе, ол жақсы жемісін береді деген оймен айтылған болса керек. Мемлекетімізде біз мысалға бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарсақ, бұл бірлік болады. Яғни бірлігіміздің арқасында біз көп нәрселерді, көп асуларды артқа өткере аламыз. Яғни бұл жаңағы мысалы партиялардың жұмысы, мысалы Нұр Отан партиясын алсақ, мұнда жаңағы Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы бұл өзінің жұмыстарын көпшілікпен, қоғаммен, студенттермен, мұғалімдермен жасай отырып, ол алға қарай ұмтылады. Мен ойым сол. Төле биіміз айтқан мысалы, біріксек жауды да аламыз деп. Сол сияқты мысалы, бес саусақтай жұмылсақ, ол бәрі жақсы болады. Мысалы, соғыс кезін айтайық. Ол кезде мысалы, осы 1945 жылдағы соғысшы, сол кезде мысалы, қазақ, өзбек, орыс, қырғыз барлығы бірігіп не істеген. Ал егер де олар жан жаққа жамырап не істеп кеткен кезінде, олар жеңілетін еді. Соны айтады, бірлік болған жерде тірлік болады, олар жеңіске жетті ше, мысалы. Біз осы халық болғаннан бөлінеміз ол жүздерге. Бұл жүздерге бөлінген негізі дұрыс емес деп ойлаймын. Халық болғаннан кейін, халық болғаннан кейін бұл барлық рулар бірігіпсе, сол кезде біз мықты мемлекет болар деп үміттемін мен. Төртеу түгел болса төбеде келеді дейді, бірлік міндетті түрде керек, бірлік ынтымақта болуымыз керек. Бұл мақалды мына тәуелсіздік алғаннан кейін әсіресе біздің президентіміз қазір баяндамасында көп қолданады. Бұл жеке адамға да керек. Мысалы, отбасынан басталады ғой. Жеке адамның, екі адамның бірігуінен басталады. Одан отбасы, одан барып мемлекет құрау. Біз әсіресе мына тәуелсіздік алғаннан кейін біздің мемлекетімізге не керек болды? Бірлік керек болды. Ал бұл ту бастан біздің анау ата бабаларымыздың ұстанған қағидасының өзі бірлік болмай, тірлік болмайды. Яғни сонау қазақ бір шеті мынау Алтайда, бір шеті мынау Атыраудағы қазақ елдің сыртына жау шапса бірден біріккен. Майда шүйде тірліктің бәрін, майда шүйде күңкіл сыңқылдың бәрін, өкпе наздың бәрін тастап, соғыны біріккен. Сондықтан бірлік болмай тірлік болмас деген ол жеке адамда да өзіне көп дос жинамаса оның тірлігі алға баспайды. Яғни өзін бірлікке шақырып жан жағын дос. Ал ел де сондай болу керек. Яғни біз бір қазақ, бір ұлт болып біріксек, әр қашанда біздің еліміз мықты болады. Сондықтан бірлік болмай тірлік болмайды деген бұл өмірлік қағиданың бірі болды. Сондықтан біздің президент оны әр сөзінде көп қолданады. Бұл өзінің өміршілдігін көрсетіп тұр. Бірлік мәселесіне, бірлік туралы ең бұл өмірдегі маңызды өсиеттердің бірі ата бабаларымыздың, бұл исламның негізгі қағидаларының да бірі. Алла тағала алла раббымыз ол дініміздің атында өзі ислам бейбітшілік діні деп атап отыр. Қасиетті Құран кәрімде барлық істің негізгі ізгіліктің басы бірлік, ынтымақ, берекеде жатқандығын біздерге көптеген аяттарда өсиет қылып айтқан. Сол аяттардың бірінде ва'тасиму бихаблиллахи жамиа ва ла тафарраку. Сендер барлықтарың Аллах тағаланың жібінен жабысыңдар және де бөлінбеңдер деген. Міне бұл жерде барлық мүмін мұсылмандардың бір болу, бірлікті сақтай білуге Аллах тағала ұлы Раббымыздың бұйырғандығын біз айқын түсініп отырмыз. Және де бөлінбеңдер деп отыр. Өйткені бөліну адамдардың арасында бүлік шығару ол ең кешірілмейтін, Аллах тағалаға ең ұнамсыз жаман іс әрекеттер. Қасиетті Құран кәрімде
әлфитнәту әшәдду минәл қатл дейді. Яғни бүлік шығару, адамдардың арасын араздастыру, бұл Алла Тағаланың алдында адам өлтіргенін де үлкенірек күнә, одан да ауыррақ деп Алла Тағалалы Раббымыз ескерткен. Сондықтан керісінше ұлы Раббымыз иннамал муъминуна ихва, барлық мүмин мұсылмандар бір ата анадан туғандай туыс бауыр деп бір біріне жәрдем бере білу, бір біріне жанашыр бола білу, әрбір мұсылман менің жан қызым дегендей ең құрмағанда бір нәрсесін бөліп бермесе де жанашырлық танытып оған көңіл бөле білу, жалпы бірлікті ойлау, ынтымақты ойлау, ол негізгі исламның үлкен қағидаларының бірі. Сондықтан біз ата-бабаларымыздың мақал мәтелдеріне қарап отыратын болсақ, көбінесе осындай адамгершілік тұрғысынан, жалпы халықтық, жалпы береке бірлік тазалық мәселесіндегі адамның адамгершілік тұрғысындағы биік шыңдарға жеткізетін осындай қасиеттерді біздерге осы мақал мәтелдер арқылы жеткізгендігін біз жақсы білеміз. Міне соның бір айғағы осы береке бірлік. Өйткені береке бірлік болған кезде ғана ол болашақ жарқын болады.